Жамбыл облысында 7000-нан астам мүмкіндігі шектеулі бала бар. Бірінің физикалық жағынан кемістігі болса, енді бірінің ақыл ойы баяу дамиды. Диагнозы әртүрлі болса да, барлық бала білім алуға лайықты. Осы мақсатта былтырдан бері өңірде 2 инклюзив сынып ашылған еді. Жеке орталықтарда жұмыс істейді. Арна тілшісі соларды аралап, аймақтағы инклюзив білім беру әдісі туралы материал дайындаған еді. Аружанға 5 жасында аутизм деген диагноз қойылған, яғни әлеуметпен қарым-қатынасында қабылдауында қиындықтар бар. Сондықтан ол алғашында айтқан сөзді түсінуден бұрын өз киімін кие алмайтын еді. Содан Аружан арнайы орталыққа жазылып, онымен мамандар жұмыс істей бастады. Нәтижесінде 11 жастағы қыздың қазіргі іс-қимылдары біршама жақсарған. Ата-аналарға айтатын, шыдамды болсын. Және үйде ұстамай, баланы қоғамға қосу керек, қатарға қосу керек. Ең басты енді баламен жұмыс жасау керек. Баланы өзімен өзін қалдырмау керек. Бүкіл уақытын бәрін балаға бөлу керек. Осы орталықтағы жетістіктен кейін Аружан орта мектепке қабылданды. 1 қыркүйектен бастап ол 32 мектептегі инклюзия сыныбының оқушысы. Онымен бірге мұнда аутизм дертіне шалдыққан 7 бала оқиды. Сынып қажетті құрал жабдықтармен арнайы парталармен жабдықталған. Педагогика, психология саласында 10 жылдық тәжірибесі бар Жанар Султанова жұмыс күнін 1 сынып оқушыларымен бірге бастайды. Ол ерекше балаларға сабақ тыңдауға, мұғалімнің айтқанын игеруге көмектеседі. Әр сабақта шамамен 15 минуттан жарты сағатқа дейін созылады. Ары қарай балалар арнайы инклюзивті кабинетте жаттығады. Оқу бағдарламасының ерекшелігі ерекше балалар жазуды емес, сыныпқа кіріп партаға отыруды, тіпті костюмнің түймесін тағуды үйренеді. Олар үшін әзірге ең қажеттісі де осы. Мен араласу. А енді қазір мына көпшілікке қосылға бері міне нәтиже болды деп айта аламын. Бір ай болды жұмыс жасап жатқанымызға. Олар қазір көпшілікке жалпы мектепке үйренді балаларға, әлеуметтік ортаға үйренді. Солардың жақсы қылықтарын қайталауға тырысады. Бұл үлкен нәтиже деп ойлаймыз. Ал қалалық 25-ші мектепте диагнозы әртүрлі балалар білім алады. Ақыл-ой дамуы баяулаған немесе өзге де дерті бар оқушылар үшін мұнда 2-ші ресурстық кабинет ашылған. Қазір сабақ өтіп жатқан 2-ші Б сыныбында 6 оқушы бар. Барлығында сөйлеу тілінің 1-ші және 2-ші деңгейдегі кемістігі бар. Сабақ 35 минутқа созылады. Сондай-ақ 20 минут дефектологпен дайындалады. Ата-аналар ұсынысымен еңбек, музыка тәрізді сабақтар қарапайым сыныпта өтеді. Айта кету керек, инклюзия білім беру жүйесінде маңызды рөлді ата-ана да атқарады. Айтады ғой, ата-ана, мұғалім, оқушы үшеуі бір пирамида үш жақты. Үшеуі бірдей жұмыс жасамаса алға жылжу болмайды, сондықтан біз ата-анамен қоса отырып оқушыға білім береміз. Қазір республика бойынша 40 инклюзия сыныбы ашылған. Жаңа ашылған инклюзив сыныптарға балаларын беруге ата-аналар кезекке тұрып жатыр. Арнайы сыныптар саны болашақта көбірек ашылса деген тілек бар. Ақсәуле Әбітай, Санат Аралбек, 7-7 News.